Ассалаумағалейкум, қымбатты футбол жанкерлері, еліміздің басты спорт арнасының тікелей эфирінде Олимпиад футболдан Қазақстан чемпионаты. 15-ші тур және қорытынды ойын Каспи мен Жетісу арасындағы матчты Ақтаудан тікелей көрсетілімде тамашалаймыз. Жас қанат стадионы, Ақтаудың өз алаңы және Жетісу жер жәннаты Талдықорған өңірінен келген команда бүгін Тайпи Шкипри 27-ші нөмірде бүгін өзінің дебюттік ойынын өткізу үшін алаңға шығып отыр. Сонымен ойын басталды. Алаң қожайындары ақ стойн жейдесінде, сәйкесінше сары көк стойн жейдесінде бұл Жетісу командасы. Ну а что дальше? Не самый лучший технический элемент, но на добивание сейчас вновь. Аслан Адиль оказывается в центре внимания. Не попал он левой ногой по мячу, ну а здесь на добивание. Просто мог расстреливать, что, собственно говоря, и сделал. Но отдадим должное Максиму Плотникову. Первый по-настоящему опасный момент и первое спасение в сегодняшнем матче. Здесь, кстати, раз сейф и два. Так что двойной сейф. Но что касается мяча, да, здесь, конечно же, по вратарской технике можно было... Сонымен шабуылдағы тренді Жетісу командасы. Әділ Аслан соққы жасаған жақын бұрыштан тамаша мүмкіндік еді. Және Максим Плотниковтың қазір жұмысы аз болып тұрған жоқ осы бір минутта. Тағы бір соққа. Иә, енді жергілікті жанкүйерлер кәдімгідей бір сары ойынға батып қалған шығар. Өйткені осы бір минуттары жетісулықтар қарқындарын күшейтті. Бірнеше жақсы соққы жасады, жақсы шабуылдар ұйымдастырып жатыр. Брикнердің де соққысы қандай қауіпті еді. Қақпашы үшін ыңғайсыз соққылардың бірі. Аслан Әділдің соққысы міне. Қайта Максим Плотников дер кезінде аяғын тосып үлгерді. Әйтпесе алыс бұрыштан доп табылар еді. Мақсат Айкенов. Айбалаңына пас әуелет ақырлан. Жақсы мүмкіндік бар. Гол! Каспи! Есеп ашты бұл ойында. 1-0. Иә, Каспи командасы мінекей көп шабуылдаған жоқ, бірақ бір шабуыл жеткілікті болды. Бұл енді бір жағынан қақпашының қателігі шығар. Андрей Пасиченко. Дайын болмай. Енді негізінде пас асырылған. Оған ойыншының аяғы тиді ме, жоқ па, қазір бейне қайталау барысында көз жеткіземіз. Соған атпен ұйымдастырылған шабуыл болатын. Айбалаңына әуелете пас асырылды. Қаптаған көп ойыншы да жоқ. Небәрі Каспидің екі ойыншысы бар. Екі көріп отырмыз. Иә, тиген сияқты. Дархан Бердібек. Енді Жетісу тіпті белсенді ойнауға жетті. Өте жақсы пас. Қане! Гол! Каспи! Гол соғатын мүмкіндік еді ғой бұл жерде. Бір қарағанда тіпті есепті бірден еселеп кеткендей көрінген маған. Алайда енді Жетісудың абыройына орай олай болмай шықты. Мінекей Каспи қазір қарқынын артыра түсті. Айналдырған бір екі минуттың ішінде өте тамаша екі шабуылды ұйымдастырды. Көрейікші. Бекзат Қабыланның берген пасы. Қақпаның маңдайшасына тиген. Бірінші енді қақпашының да қолына тиген айта отырайық. Соққы жасаған Бердібек еді. Жетісу, в принципе, далеко от зоны вылета находится, поэтому команда может себя чувствовать спокойно. Но, конечно, ох, какой сейчас неприятный момент для голкипера, поскольку мяч отскочил от газона, и вот здесь пришлось постараться Максиму Плотникову, чтобы не пропустить. Угловой Жетісу заработал таким образом, ну вот казалось бы, да? Из-за предела штрафной вот такой удар, но крайне неприятным вот здесь. А отскок от газона, да это всегда неожиданно.
Кстати, забил он его Мактаралу на выезде. Тогда Каспий смог со счетом, вернее, Джитсу смог обыграть Мактарал со счетом 1-2. Не просто, но все-таки удается мяч в игре сохранить появившемуся на поле Асхату Балтабекову. Ну неужели сказалось, да? Сказалось! Вот это замена! Асхат Балтабеков отправил мяч в штрафную площадь. 24 номер Никола Цуцкич. Ну и Джитсу таким образом выходит вперед. А впервые в сегодняшнем матче, отметим, талдыкурганцы выходят вперед, пропустив на 35-й минуте. Были они в роли отыгрывающихся. Но вот теперь в этой роли оказывается Каспий. Напомним, уважаемые телезрители, букмекерская компания «Олимбет» является титульным спонсором «Олимбет» чемпионата Казахстана по футболу. Вот здесь этот самый эпизод. Балтабеков, какая передача хорошая, и замыкание Николы Цуцкича. Вот она, замена, которая сама себя оправдала. 1-2, Джитсу впереди. Никола Цуцкич өзінің бұрынғы командасына қарсы олған голды атап өткен жоқ. Неке қос қолын жоғары көтеріп. Жалпы Жетсудың гол соғу бір жағынан заңғылық деп айтсақта жөн шығар, өйткені көбірек шабылдады. Бірінші таймда жалпы жақсы бастап, екінші таймда гол өткізіп алғаннан кейін де мына бір шабуыл қараңыздар, әдемі мүмкіндік бар. Және бұл жерде ой-ой-ой-ой, ешқандай да пенальти жоқ, ештеңе жоқ. Бұл жерде ойыншының өзі әдемі, мінеке бір пас, екі пас өкшесімен қалдырды әріптесі. Сытылып өтті. Екі қорғаушы бір 5 метрден артта келе жатыр, қалып келе жатыр. Өзі тым жақын болып қалды қақпаға. Өзінен алыстатып алды, қақпашының жақын келуіне мүмкіндік беріп қойды. Және пайдалана алмады. Әйтпесе жақындатпай ақ соққы жасап есепті өзгертіп тастайтын мүмкіндік болған. Тағы да кейін шегіндіре ойнайды. Алыстан бағытталған соққы. Бұрыштама. Міне осындай соққылар бәлкім жиі жасалу керек шығар. Тамаша соққы болды. Андрей Пасиченконың тер төгуіне тура келді. Жанер Жазмағанбетов алаңға шыққан ойыншы жаңа ғана шыға салды осындай бір соққы жасап. Егер гол соқса қалай болар еді. Тамаша орындады. Қақпашыға доп жетті. Андрей Пасиченко мейлінше алға қарай. Павел Байкеновке қарсы. Бұл екеуінің арасында қақтығыс бүгін көп болды. Тайкенов дөрек ойнаған. Тағы да ауыт, тағы да Жетсу командасының ерігіне доп қалады. Және матч аяқталды. 1-2 жеңіске жеткен Жетсу командасы. Жетсу осылайша турнирлік кестеде өз орнын сақтап қалады. 19 ұпаймен өте маңызды ойында өте маңызды ұпайды қоржынға салды. Ал енді Каспийдің жағдайы да өзгеріссіз.